Сұлу сырдан ару Алматыға дәл осындай атаумен Республика сарайында гала-концерт өтті. Шығармашылық кеште халық әндерімен классика және эстрада жанрындағы музыкалық туындылар орындалды. Сыр елінен келген өнерпаздардың өнеріне әріптесім Диана Тұрлыбек болып қайтты. Қызылорда өңірінің Алматыдағы Республика сарайындағы алғашқы концертіне келген көрермен көп. Өнер майталмандары да мерекелік кешке тыңғылықты дайындалып келіпті. Өнер сүйер қауым Тұрмағамбеттің тәлімін Сәрсенбай жыраудың термесі сияқты дәстүрлі ән күйлерді сүйсіне тыңдады. Сондай-ақ оркестрдің сүйемелдеуімен халық әндері де орындалды. Біздің өзің сыр бойына тән мынау мақам саздарымыз бар. Оны енді басқа жерлерде тырыса салады, бірақ тап сол сыр бойының өзінің өнерпаздары секілді айта алмайды. Өзінің мектептері бар, оның өзінің дәстүрі қалыптасқан. Солардың барлығынан ең үздік өкілдері келіп тұр. Бұл сыр бойында қандай өнер тән, жалпы осы адамзатқа қандай өнер тән, соның барлығы бір сахнаға, бір арнаға тоғысқан сәт. Музыканттар домбыра, бас домбыра, қобыз, қылқобыз, жетіген, сырнай, саз сырнай сияқты үрмелі аспапта ойнап, әлемнің бес тілінде ән шырқады. Айта кетейік, Тұрмағамбет атындағы халық аспаптар оркестрі бірнеше мәрте шетелдерге гастрольдік сапармен барған. Өткен жылы елордамыз Астананың 25 жылдығы қарсаңында Астанада сыр өңірінің арнайы өнер күндерімен арнайы келген болатынбыз. Биыл соның жарасында жалғасы ретінде сәуір айында біз Нартай Бегежанов атындағы Қазақ академиялық музыкалық драма театрының гастрольдік сапарын ұйымдастырдық. Енді міне осы іс-шаралардың жиынтық қорытындысы бүгін осы гала концертіміз. Бұнымен қоса көрермен назарына сыр өңірі түркі өркениетінің алтын бесігі атты көрме ұсынылды. Онда сыр бойы қазақтары пайдаланған құнды этнографиялық бұйымдар, музей қорындағы теңдес жоқ зергерлік әшекейлер қойылған. Диана Тұрлыбек, Ринат Абылқайыров, Информбюро, Алматы.